Бүгін біз осы шара арқылы Оралхан Бөкейдің 80 жылдық мерейтойын бастап тұрмыз. Оралхан Бөкей тек қана төл әдебиетімізде емес, күллі әлем әдебиетінде өзінің орнын ашықтаған тұлға. Қаламызда Оралхан Бөкей атындағы кітапхана жұмыс істейді. Бүгінде тек қана қаланың шеңберінде емес, облыстың қалаға да республикаға белгілі кітапханалардың бірі деп айтуға толық негіз бар. 44-ші нөмірлі мектеп-гимназия бар осы жерден. Оралхан Бөкей атындағы осы көшенің бойында мектеп орналасқаннан кейін, мынау ескерткіш тұрғаннан кейін, мынау тұрған көшені де біз Оралхан Бөкейдің атына беруді ұйғардық. Осының барлығы Оралхан Бөкейге деген құрмет, Оралхан Бөкейдің қалдырған деген қасиет.